Ел жаңалықтарына оралсақ, 2025 жылға дейін Жамбыл облысындағы барлық елді мекен жоғары жылдамдықты интернетке қосылады. Бүгінде 75 ауылда ғаламтор жылдамдығы төмен, 11 ауылда мүлде жоқ. Тілшіміз толықтырады. Жамбыл ауданындағы Қаракемер ауылында 2,5 мыңға жуық халық тұрады. Бұған дейін тұрғындар мемлекеттік қызметпен қарапайым анықтама алу үшін 7 шақырым жердегі аудан орталығына баратын. Себебі елді мекенде интернет пен ұялы байланыстан қиындық болған. Биыл байланыс операторларының мұнарасы қойылғалы мәселе шешілді. Бұл жерде интернетте жоғатын, сетте ұстамайтын, көшеде жүретінбіз, талдың үстіне мініп, деп жүретінбіз, тамның төбесіне мініп кететін. Сабақтан келген кезде де, жұмыстан барысында да күнделік толтыру үшін, жұмысын жасау үшін, парақ шығару үшін де, материал табу үшін де қазірдің бәрі интернет керек болады. Бұрын біз асада отырып істеп бітіріп келетінбіз жұмыста. Ал қазір үйге келіп спокойно істеуге мүмкіндік бар. Ғаламторға қосылуды күтіп отырған елді мекендер қатарында Қостөбе ауылы бар. Жергілікті билік жеке компаниямен келісімге келіп, үйдегі интернет желісін жеткіземіз деп отыр. Дегенмен қызмет үшін халық қаржы төлеуі қажет екен. 4000 теңгеден ай сайын жаңағы төлеп отырсыңдар. 40000 теңге бересіңдер интернеттің несіне қосылғанын жаңа әкеп бергенімізді әр үйге. 10-10 үйден кем болмау керек деп сондай хабарлама берген. Мына вышканы қойып кетті ғой, жаңа интернет орнатамыз деп жатыр, бала шаға үшін керек қой. Елдің бәрі қосыламыз десең қалмайсың ғой, қосамыз бәріміз. 25 жылға шейін бізде мобильді интернет 4G мен тасушы байланыспен 100% қамтылады деп күтілуде. Осы жылдың басында 11 елді мекен мүлдем мобильді интернет қамтылмаған елді мекен болатын. Биыл енді 6 ауылын қамтып бітірдік қазіргі таңға. Келесі жылы енді қалған 5 ауылын қамтып бітірсек, сонда біздің Жамбыл облысы мобильді интернетпен қамтылмаған ауылды елді мекен болмайтын болады. Жамбыл облысындағы 367 елді мекеннің 125-інде 4G мобильді интернет бар. Жыл аяғына дейін бұл тізімге тағы 20 ауыл қосылады. Ал Талшықты оптикалық байланыспен 188 елді мекен қамтылған. Жауапты басқарма 2025 жылға дейін облыстағы барлық елді мекенді жоғары жылдамдықты ұялы интернетке қосамыз деп жоспарлап отыр. Мерей Байет, Тимур Сейлхан, Руслан Ахатілла, Хабар 24, Жамбыл облысынан.